Artım şatırım oturmayı mısın? Kazır kusam. Ресторанға үлгермеймін сау. Оқыс оқиға адамдардың парасаты мен пайымы, жан түршігерлік қатыгездік пен риясыз махаббаттың мекені. Залдағы көрермен қоғамдағы сан қилы тағдырдың куәгері болды. Қойылымда әлеуметтік жағдайы жоғары, қалтасы қалың, бірақ ұрпақ жалғасы, перзентке зәру жанияның жайы де көрініс тапты. Мансап қуып тұрмысқа кеш шыққан келіншек амал таусылған соң адам жалдайды. Иә, бейтаныс әйелді көндіріп, өз күйеуінен бала сүймек болды. Ойлағаны жүзеге асып, босануға ай күні жақындағанда екеуі де жол апатына тап болды. Бізге бірдеңе істеу керек. Егер де мен өмірге келсем, басқа өмір қайтадан бастап беріп, менде бала болмаса, мен әйел жалдар едім. Рас. Бала сүйу үшін бәріне барасың ғой. Ал бірақ жаңағыдай көлік апаты болып қалған жағдайда өлі көліктегі адамды тастап кету, жаңағы әйелге сонша қаталдығы болу, ол кісіні ұқып тастау ондай болмас еді. Қойылым желісі бойынша бір емес ондаған тағдыр осы бір жолдың бойында тоқысады. Барлығы да бірінен соң бірі жолай бір адамды қағып, қылмыс жасап, оқиға орнынан ізін суытты. Жоқ, адам емес, соңында көпшілікке кезіккен кейіпкердің періште екені анық болды. Ал автор Олег Багаевтың осынау ылдиға жол тоқтаусыз бір тыныспен атты спектаклін сахналау үшін өнер ұжымы көкшетаулық қоюшы режиссер Болат Әбдірахмановты арнайы шақыртыпты. Бұл спектакльде меніңше актерлар басқаша ойнайды. Өйткені мен айтым ғой, бұл классика емес, классикада пафос керек, дауыс керек, мысалы. А бұл жерде өмірде сөйлейтін адамдар, өмірде қалай сөйлейді, солай олар сахнада сөйлейді. Жұмат Шайын атындағы Академиялық қазақ драма театры дәл осы жолдағы қайғылы жағдай баяндалатын еңбекпен 83-ші маусымын қорытындылады. Ал театр басшылығының айтуынша, жылдың жетістігі бұл ғана емес. Биыл біз Жұмат Шайынның 125 жылдың аясында Түркістанда театр фестивалі ашылып, халықаралық деңгейде. Біздің осы театрымызда жабылуы болған өздеріңіз білесіздер. Бүгін содан біз үшінші орын алдық. Сол үшінші орын алған жетістігімізбен одан соң алдағы екінші жартыжылдықтың басын бүкіл әлем көз тігіп отқан экспоның қарсаңында біздің театрымыз сол экспоға барып спектакль ойнайды. Айта өтейік, бүгінде 84 жылдық тарихы бар театрда 146 адам қызмет етеді. Оның 46-сы шығармашылық ұжым, ал айтулы премьералық еңбекке өнер ұжымының 30 әртісі жұмылдырылып отыр.